түркияда жер сілкінісі әлі де жалғасып жатыр өкініштісі зілзаладан опат болғандар саны сағат сайын өсіп келеді осындай қиын жағдайда қалған елдің президенті эрдоғанға тоқаев көңіл айту жеделхатын жолдады қазақстан бауырлас елге алаңдаушылық білдіріп көмек қолын созуға да ықылас білдірді өздеріңіз білетіндей түркияда түрлі себептермен жүрген қазақстандықтар аз емес олар аман ба жағдайды бақылап отырған әріптесім арай сүгірбай соңғы ақпараттармен бөліссін жойқын сілкіністен кінарат жоқ үйлердің өзі опырлып түсіп жермен жексен болды дәл осындай үш мыңдай ғимарат әп үгіндіге айналды оқиға жергілікті уақытпен таңғы саға төрт жарымда болды жеті балдан асатын зілзала түркияның оңтүстік шығысы мен сирияда 40 минутқа дейін жалғасты Мұна видеоны бізге түркияның Мерсен қаласында білім алып жатқан қазақстандық азамат гаухартас жіберді сөзінше қабырғалар жарылып тұрған аквариум суы шай қалып төгіліп жиһаздар орнынан қатты жылжып кеткен Мен білдер қозғала бастады расымен қорқынышты жағдай ә, біз әзірше документтерімізі ғана дайындап қойдық құдай сақтасын егер бір жаман нәрсе болып жатқан жағдайда тезірек лестницамен түсіп кететіндей жағдайда отырмыз біз гауһар астана уақытымен сағат түскі төрт жарымда хабарласқанымызда жағдайдың тағы қайталанып жатқанын айтты бірақ ұзақтығы бастапқы қырық емес бес жеті минутқа жалғасқан сондай ақ интернет ұялы байланыс өте нашар болғандықтан зум арқылы байланыс орнату мүмкін болмады бізде қайтадан землетрясение басталып жатыр когда нормально будет о боже мой когда нормально обратно сижусь. қазір түркияның 10 провинциясында жағдай қиын қайтыс болғандар мен зардап шеккендер саны сағат сайын өзгеріп отыр соңғы ақпарат бойынша көз жұмғандардың қатары мыңға таяды ал зардап шеккендер саны бес мыңнан асып жығылады олардың қатарында қазақстан азаматы жоқ түркияда орын алған жер сілкінісінен қазақстанның азаматтары хабарласқан ақпарат жоқ қазіргі таңда консул түркияның төтенше жағдайлар бойынша басқармасымен тікелей байланыста қаза болғандар мен зардап шеккендердің арасынан қазақстан азаматтары табылған жоқ айта кетерлік жағдай жер сілкінісі өте мықты болған сондықтан әлі де құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр ақпарат тексеріліп тұрады түркиядағы қайғылы хабарды ести сала тоқаев әріптесі ердоғанға көңіл айту жедел хатын жолдады қазақстан көмек көрсетуге әзір екенін жеткізді жақын арада зардап шеккен өңірлерге еліміздің құтқарушылары мен дәрігерлер ұшады түркия республикасындағы болған аса күшті жер сілкінісі салдарынан көптеген адамның қаза тапқаны туралы суыт хабарды зор күйзеліспен қабылдадым осындай қиын сәтте жақындарынан айырылған отбасыларға сондай ақ бүкіл түрік ағайындарымыздың ауыр қайғыларына ортақтасып қазақстан халқының және жеке өзімнің атынан көңіл айтамын мамандардың айтуынша осы текте сапат түркияда 1999 жылы тіркелген бұл жолғысы бір аптаға жалғасуы мүмкін деген ақпараттар айтылуда бүгін ертең мектептер мен университеттердің жұмысы уақытша тоқтатылды тап қазір түркияның бірқатар аймағында ауа райы қолайсыз болып тұр сондықтан төтінші жағдайлар басқармасы шатырлар құрып халықты жылы төсетпен және сумен етіп отыр арай сүгірбай атамекен бизнес арнасы.